Хей, бәріне сәлем, достар! Сіздермен бүгін мен, Батыржан. Және де, достар, бүгін мен орманға барып, топорымның жартысы кетті орманға барғаннан. Бір стак 34 ағаш жинадым. Міне, достар, инвентарымда ештеңе жоқ бұдан басқа. Ал енді үйге қайтам. Бүгін, достар, маған өте ауыр күн болды деп ойлаймын. Ну, себебі мен таңертең ерте тұрдым и сразу ауыл фермері болып жұмысқа аттандым. Ал енді одан кейін орманға бардым, отын керек болды. Достар, қазір біз бір демалып, бір ойын ойнайық дейін дегем. Мынау немене, мына золотой блок па? Походу, дәл өзі. Так, мына заттарымды бәрін қойып ұстамасам, ананы барып тексеру керек. Так, бүкіл затымды қойдым. Ой, а я ала салайын, жеп алайыншы. Достар, қазір кім тамақтанып жатыр, бүкіліне ас болсын деймін. Себебі мен де қазір шынайы өмірде тамақ жеп отырмын. И плюс сіздерге арнап видео түсіріп жатырмын. Так. Достар, мынау походу алтыннан жасалған жол сияқты. Ендеше кеттік. Соның артынан ереміз. Так, мынау қай жолға, қай жаққа шейін барады екен? Әйтеуір мынау біздің немізді до конца апарды, аты жолымызды ауылдың. Так, мынау немене, орманмен өтеміз, а? Бұл жақпен мен өте көп жүрмеймін, даже бұл жаққа бірінші рет келіп тұрмын. Бұны кім жасады екен? Алтыннан жасалған адам болмаса. Достар, мынау ар жаққа шейін апарады. Ал біз болсақ, уже мынанша жол жүрдік. Бұл өте-өте подозрительно. Бұны кім жасады екен? Ал, достар, сіздер жай отырмай арнаға тіркеліп, лайк басып, колокольчикті басып, комментарий жазып кетіңіздерші. Ол маған үлкен қолдау алады. Так, достар, мына уже мынаға міндік. Бұл немене бәле өзі? Мә, достар, бұл қай жаққа шейін барады екен? Уже ұзап кетті. Так, уже бұрылысқа жеткен сияқтымыз. Мында бұрылыс самалы. Самалы деппін ғой, шамалы. Так, мында секіруіміз керек па? Так, мә, хп минус. Ал секіреміз. Так, енді мына жерге секіреміз. Тоже хп минус. Ал енді мында. Достар, біткен сияқты, себебі мында сундук. Достар, қазір біз мынаның ішінде не бар, соны тексеретін боламыз. Ал ендеше кеттік. Ал ендеше кеттік. 1, 2, 3. Мә, мынаның іші толған алтын ғой, ё. Мә, достар, неге именно біздің нөмір 76 ауылда осындай қызықтар көп болады? Ал енді ішіндегі заттарды аламыз. Бүкіл затты алып шығайық. Достар, бүкіл затты алдық. Так, қарным ашып кетті. Кішкене жеп алайын картошка 2. Все, болды. Так, енді хатты оқиық. Егер сен бұны оқып отырсаң, онда сені үлкен қуаныш күтіп тұр. Үлкен қуаныш? Так, мақұл тапқан адамға дейді. Золотая кирка бар ішінде. Сындырайық. А чё алынбайды? А, оны только железныймен немесе алмаз сондаймен алады екен ғой. Ну, жарайды. Так, достар, мында бізде мынандай не бар, аты қалай еді? Мотыга. Бұл өте жақсы. Және де мынандай сет. Жаңа киюді ұмытып кеттім. Себебі мына мотыгаға қызығып кеттім. Ну, және де бізде мынандай меч бар. Және, достар, мында ең көп золотой слиток және де топор бар. Ну и болды. Ал, достар, сіздермен бүгін болған мен, Батыржан. Сәлем, сау болыңыздар.